Ал біз әдеттегідей таң хабардың келесі мейманын өзіңізге таныстырамыз. Болатова Айгерім Болатқызы, 26 жаста, кәсіпкер, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Астана қаласы әкімдігі алғаш рет елорда жастар атты байқау өткізген болатын. Айгерім осы байқаудың жас кәсіпкер номинациясы бойынша жеңіске жеткен болатын. Айгерім, құттықтаймыз тағы да. Қайырлы таң. Көңілге қалай? Қайырлы таң, рахмет, көңілге керемет. Сіз қазір сән, дизайн деген осы қыздарға жақын тақырып қой, әсіресе бүгін енді Раушан, бүгін сенің тақырыпың, сенің қонағың келіп отырған сияқты. Әйгерімді енді сән апталықтарынан көбінесе танып жатамыз. Оның әрбір киім үлгісі ерекше стилімен, дизайнымен ерекшеленеді. Жалпы бұл тоқу өнерін қайдан үйрендіңіз? Айгерім, мамандығыңыз бойынша негізі программист қой, естуімше? Иә, негізі Қазақ ұлттық университетінде оқыған, программист мамандығымен. Бірақ та сәнге қалай түсіп кеттің? Бұл қызығушылық неден басталды? Қызығушылық болғанда енді өмірде әртүрлі жағдайлар болып тұрады. Өкінішке орай оқуымды тоқтатуға тура келгеннен кейін үйде отырып өзім бір инстаграм дейміз ғой, содан қарап отырып неше түрлі киімдерге қызығасың, и көбісі тоқылған болды. Содан кейін неге маған үйреніп көрмеске уақытым бар деп, соны ешқай жерден оқыған жоқпын, тек кітаптарды ашып, әртүрлі видеоларға қарап, сөйтіп үйрендім. Жалпы тоқу үшін адам бір икемі болу керек па? Тоқуға әлде кез келген адам үйреніп кете ала ма? Негізі айтады ғой, егер де ол сенікі болса, ол тез үйреніп кетесің. Мен қазір уже тоқылған зат магазинде болсын, қай жерден болсын көрсем, мен көріп тұрамын, қалай тоқылған, аха, ана жері былай істелді ғой, аха, асты жағында осындай несі бар екен ғой деген секілді. Айгерім, ең алғашқы осы жұмысыңызды бір елге көрсеткен жұмысыңыз есіңізде ма? Қалай көрсеттіңіз осы ма? Тоқу осы өнеріндегі, сән әлеміндегі жұмысыңыздың ең алғашқы туындыңыз елге шығарған? Елге шығарған ба? Есімде болғанда. Енді сол интернет жүйесі арқылы. Инстаграм арқылы. Кардиган болды, иә, иә. Кардиганнан бастап. Кардиган тоқисыз ғой. Бұл енді сәнде кардигандар әртүрлі. Жағы. Не ғой, мынау мысалы қазір дизайнерлер, сенелер өте көп қой әртүрлі отандық. Соның ішінде енді жалпы сән индустриясында көпшілікке танылу, сұраныста болу қаншалықты оңай немесе қиын? Негізі қиын деп айта алмаймын, бірақ енді оңай емес. Ең бастысы сенің берген затың сапасы жоғары болса, жақсы болса, сол кезде бағаланады. Айгерім, жалпы сіз сән әлеміне келгенсе қанша уақыт болды? Негізі тоқып бастағаныма 4 жыл болды. Енді қатты кірісіп, уже машинкамен тоқып, өйткенмен бір 2 жылдай болды. Қазір сіз былай адамдар танып жатар ма? Айгерім Болатқызы деп. Әлде брендіңіз арқылы танып жатар ма? Сіздің былай сән әлеміндегі жұмыстарыңызды қадағалап жүретін өзіңіздің адамдарыңыз бар ма қазір? Инстаграмда неше түрлі сұрақ қоятын, немесе сізге тапсырыс беретін деген секілді? Тапсырыс беретін адамдар бар, бірақ енді танып келіп, ойбай Айгерім, сен суретке түсуге бола ма дейтіндей. Бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Ондай білім керек. Сізге сұрағы бар шығар, қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Есіміңізді айтып кетсеңіз, қай қаладан? Ақбота, Алматы қаласынан. Ақбота, қайырлы таң. Сіздің қандай сауалыңыз бар? Әлде біздің бүгінгі күн сауалына жауабыңыз бар ма? Күн сауалына жауабым бар еді. Жақсы. Мархабат. Менің ойымша енді бұрынғы кездерде соғыс кезінде воротнигі жағасындағы нелерді қарсыластарын байқау мақсатында ол кезде бүйтіп ары бері қараған кезде мына мойны қажалған киіміне, сырт киіміне, сол себепті ақ жібекті шарф таққан олар. Ал қазіргі кезде ол бір сәндік аксессуар ретінде ол кісілердің несіне кіретін сияқты. Ақбота? Ақбота? Иә. Бүгінгі біздің жауаптарымыздың бәрі ұқсас болып отыр, бәріңіз бір жерден оқып отырсыздар ғой деймін. Жоқ, жерден оқыған жоқ. Өзіңіздің пікіріңіз ба? Иә. Бірақ ақ жібек дегеніңіз ерекше болды. Біздің қонағымызға қояр сауалыңыз жоқ па? Жоқ.
Көп-көп рахмет, тақпыда. Бағдарлама соңынан бізмен бірге болсаңыз, нақты жауабын сол кезде анықтайтын боламыз. Мүмкін сіз жеңімпаз болып қалатын шығарсыз. Бізбен бірге болыңыз. Олжас, мен мына киім үлгілерін жақындап барып, көргім келіп тұр. Бұның бәрі, әйгерім, сіздің қолыңыздан шыққан ба? Мына жұмыстың бәрі? Иә, иә, иә. Тамаша. Өте ашық түсі, осындай керемет жемпірлер, свитерлер. Сіз бұған жіпті қайдан аласыз бұған? Жіпті мен Италиядан алдыртамын. Осындай бір, иә. Тамаша. Осындай бір жемпірді тоқып шығу үшін қанша уақыт кетеді шамамен? Тоқып шығып, тігістері бәрі қолмен тігіледі. Тігіске көп уақыт кетеді негізі. Бір жарым күн. Қанша? Бір жарым күн. Бір жарым күн. Мысалға, сізде қалай болады өзі? Мысалға, дүкен аралап жүресіз де, бір жемпірді көріп қалып, үйге барып осындай тоқиыншы дейсіз бе? Әлде арнайы тапсырыспен сізге маған мынандай жемпір керек еді деген адамдар хабарласады ма? Арнайы тапсырыспен көп хабарласады негізі. Бірақ өзім дүкеннен көрген кезде толық енді копировать дейді ғой. Солай етпеге тұрсам, бір жерін атам. Әйгерім, байқамша сіздің мұндағы киімдеріңіз бәрі қыздардың киімдері екен. Сіз жігіттерге арналған мұндай киімдер тоқымайсыз ба? Олжас өзіне тапсырыс соңғы кезде жігіттерді. Неге жігіттердің киімдерін тоқымайсың деп атады? Ол кеңістік ашық тұрған секілді де, бизнестік көзқараспен алғанда. Олжас қалай маған жараса ма? Керемет. Әйгерім, Болат қызының өнімдерін аламыз дейтін жігіттер көп ұнайды. Құтай қаласа сол күнге де жетерміз. Өте жылы, қазіргі қыс мезгіліне өте керекті нәрселер деп ойлаймын. Көбінесе ана тұрғандар олар шарф тұр ма? Иә, андай басқа да тағуға болады, мойынға да. Ұшақ жүргізушілеріне шарф тікпейсіз бе? Арнайы тапсырыспен бәрі мүмкін. Бүгінгі өйткені күн сауалында сондай бізде сұрақ. Неліктен ұшақ жүргізушілері мойындарына шарф орайды деген? Сіз қалай ойлайсыз? Соған неше түрлі жауаптар келіп жатыр, соған орай айтқаным ғой. Ұшақтың жүргізушілеріне тікпейсіз бе? Сіз жауап бересіз бе? Шынымды айтсам білмеймін екен. Неге енді, наверное, өзінің бір изюминкасы шығар бәрін. Фишка дейсіз. Иә, фишка. Иә, қазір сонда изюминкаға айналып кеткен ғой, кезінде оның бір себебі болған екен. Иә, соны дұрыс жауабын және дұрыс айтқан және бірінші айтқан көрерменге бізде керемет сыйлық бар. Соны бүгін қай біздің көрерменімізге бұйырар екен деп бағдарлама соңын тосып отырмыз қазір. Қазір біздің бағдарламамыз көріп отырған қыз келіншектер, әсіресе үйде отырған, декреттік демалыста отырған қыз келіншектердің көбісі ойлап отырған шығар, енді мен де осындай кәсіп ашсам, бастасам деп. Жалпы енді сіздің кеңесіңіз қандай? Неден бастау керек? Негізі өз ісіңді сүйіп істесең, сол кезде сапамен істесең, сен тапсырыс берген адамға берсең киіміңді, егер де ол ұнатса, ол келесі рет тағы да тапсырыс береді, өзінің таныстарына айтады. Ең бастысы сол үшін жұмыс істеу керек, қорықпау керек, іздену керек, жаңа нәрсеге үйрену керек. Жалпы, Раушан, мен бір нәрсеге қуанып отырмын, әйгерім, мысалға, мынандай жұмысқа келуіне бір ғана себеп болған екен. Көрді, сосын неге мен осындай нәрсені тіке алмаймын деп кіріп кетті да, қазір мінекей сән әлемінен бірақ шықты. Қазір өзінің қолтаңбасы бар. Сондықтан құрметті қыздар, құрметті көрермендер, мен кәсіпкердің көбейгеніне қуанамын. Жалпы еліміздің, өзіміздің осындай отандық өнімді көбейтіп жатқан кәсіпкерлер қауым көбейе берсін деп тілейміз. Әйгерім, сіздің жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Көп рахмет, сізге береке тілейміз. Мынандай жұмыстарыңыз бен елді қуанта беріңіз.